Парақор болған төрелер, уаңнан шыққан өрт бенден, жетесі жаман бозбала, 90-дағы шал бенден. Бүгінгі кездесуіміздің басты мақсаты балаларға елімізде жыл сайын өтетін бір ел бір кітап акциясы жайлы баяндап беру болатын. Міне осы акция туралы және биылғы жылы бүкіл Қазақстан елі болып оқып жатқан Дулат Бабатайұлының өсиетнама кітабы туралы библиограф маман Слямова Зиза Мұхтарханқызы баяндап берді. Ендеше бір ел бір кітап акциясын біраз тарихқа тоқталып өтейік. Жалпы бұл Америка Құрама Штаттарының Чикаго қаласынан бастау алған болатын 1998 жылы. Негізгі мақсаты жұртты кітап оқуға жұмылдыру. Қазіргі кезде кітап оқу азайып бара жатыр. Және бұл елдің басын біріктіретін, халықты бірлікке ынтымаққа шақыратын үлкен бір акция. Сондықтан да бұл дүниежүзінің әр жерінде өзінің қолдауын тауып жатыр. Ең бірінші Американың Сиэтл қаласында, Чикаго қаласында осындай бір ел бір кітап акциясы шыққан болатын. Одан кейін Чикагода бір кітап бір Чикаго деген үлкен акция жүреді. Ол акция бойынша бүкіл қаланың тұрғындары бір мезгілде бір кітапты оқиды. Ал Дулат Бабатайұлының шығармашылығына арнап жасалған шағын кітап көрмесіне кітапхананың жас маманы Назерке Оразғалиева шолу жасаса, кітапхананың ерікті қызметкері Бағдәулет Қуатбек Дулат Бабатайұлы туралы қызықты деректерге тоқталды. Дулат Бабатайұлы біздің аймақтың өте бір көрнекті өкілі, ақын, жыршы, толғау жазған керемет қайраткер болып саналады. Бұл кісінің жалпы ақындық өнерінің тақырыбы көбінесе сыни негізде алынған, және де қазақ халқының сол кездегі әлеуметтік саяси қоғамдық өмірінен айқын мәліметтер береді. Жалпы ақынның шабытты шарықтап өзінің өнерінің алға асқан кезі 19-шы ғасырдың бірінші жартысына сай келеді. Яғни осы кезде жоғарыда айтылып кеткендей, ақтар мен қызылдардың арасында күрес, ол кездегі қазақтардың ішкі және сыртқы жағдайлары ашық айтылады. Ең алғашқы рет 1880 жылы Қазан қаласында шыққан өсиетнама кітабы. Бұл өсиетнама кітабының ішіндегі ақынның жазған толғауларының ішінде нақты бұл жерде Сүлейменге, Бараққа, Кеңесбайға және тағы басқа елді билеп отырған билер, сұлтандарға арналған өлеңдері жырларында. Есім Бағдәулет, Пушкин атындағы кітапханаға келіп отырмын. Дулат Бабатайұлы. Таулы етке жарасын, тастың қашап арасын. Өтіп-өтіп кезеңді аягөз қайда барасын. Бұл Дулат Бабатайұлының Шығыс Қазақстан жайлы жазған керемет өлең шумақтары. Бүгінгі таңда мен сендерге айтқым келеді, осы жерде тек қана жігіттер отыр екен, көбісі әрине. Бұл Дулат Бабатайұлы жігіттер жайлы, қазақ жігіттері жайлы, зиялылары жайлы ең көп шығарма жазған ақын жазушыларымыз бірі. Себебі бұның заманы зар заман заманы. Бағана бері айтылып жатыр, яғни бұл классикалық немесе махаббат сарында көп қозғамаған ақын негізі. Яғни өлеңдерінде сіздер жігітсіздер, болашақ біздің ұрпағымызсыздар, болашақ Қазақстанның ең үздік азаматтарысыздар. Яғни Дулат Бабатайұлының өлеңдерінің барлықтарында осы сіздер туралы жастар жайлы көп айтылған. Енді мен ақыры шыққан соң бір өте қызық жағдай айтып берейін. Осы Абай мен Дулаттың арасындағы байланыс жайында. Абай айтқан екен, бір әкесінің алдына Құнанбай барған кезде, әкесі Құнанбай, Дулат соларды мақтай бересіз, мен оларды зерттедім дейді. Сөйтті былай айтып берді Абайға. Шортанбай Дулат менен Бұхар жырау, өлеңнің бірі жамау, бірі құрау. Әттенай сөз танитын кісі болса, әр жерінде кемістік көрініп тұрау дейді. Сөйтіп сіз айтып жүрген ақындардың барлығы онша емес екен, мен зерттеп тастадым дейді. Кейіннен Абай өз мойындайды менің қателескендігін. Себебі айтады, мен егер олардың өлеңі жамау, құрау екендігін қалай білдім? Демек мен оны құлшыныспен кітабым барын оқытсадым ғой. Демек оның кітабы мені құлшындалды, мені таңырқата алды, мені сүйсінтті. Сондықтан ол мен үшін үздік ақындар дейді. Яғни біз ең дана, дара деп жүрген Абайдың өзі бұл мойындағанда, бұл қазақтың мойындамауы Дулатты мүмкін емес. Кездесу соңында балалар Дулат Бабатайұлына арналған өз өлеңдерін және оның өсиетнамасынан үзінділер оқыды. Мен нөмір бірінші орта мектебінің 11-ші сынып оқушысымын. Атым Өркен Болат, тегім Мерзат. Осы мен жесе дамытын барам.
Мен өзім өлең жазушы едім, сол Дулат Бабатайұлына арнап жазып отырмын. Өзің жазған айта. Халық қамынарлардың сұмпырт шаңын тұсында, езіп жаншып келебет жазыменен қысында, ақтың жасты жырладың өрменезді ерлікпен, өлімен өкпе артымен сон биліктің тұсына. Азусызға тар заман, зар заманды жырладың, кегездері түңіліп, өлеңмен уақыт ұрладың. Халыққа қайға келген, елдің жоғын ойғалып, әдемі өрнек салынған, мұңға толды сырлары. Әттен тайға пен бар, есе кеткен өзгерге, береке жоқ, бірлік жоқ, тексіз кеткен ездерге. Сағынышпен қараймын, ұлт намысын ту еткен, зар заманның ақыны, Дулат сынды елдерге.